Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bugün bir şahın rolik çırcı verik tip özümüzde graditelski istadı. Belgi kısta jımış jasap şıkan qızlar o. Jımışların jasap jımırtaların berip balakandarın çıxarıp çekip şıkan qızlar. Күн ыстық, күннің ыстығы бұларға тиіп тұр. Жемдерін жей алмайды, күннің ыстығына шөпке де жайылмайды. Шөпте жоқ енді, қурап кеткен. Бірақ дей тұрған менде сол шөпке де жайылмайды күннің ыстығынан. Алдарына салып қойған жемді де жегілер келмейді. Жем салатын ыдыстары ішінде жемдермен тұр, бірақ жеп жарытып отырғандар шамалы. Осылай азымыз келіп түрткілейді жемді. Әйтпесе үш ыдыстада жем тұр бұларда, бірақ соны бір қызық іспен жемейді. Бүгін 2020 жыл 31 июль. Күннің ыстығы қайтқаннан кейін бұлар тек қана салмаққа жұмыс жасайды. Пока линкі жүріп жатыр, бұларда линкі азая келді жалпы. Бірақ линкі болды, линкіде бұлар салмақ қоспайды. Әлеңкіде барады, өздерін өздері сол түскен жаңа жүндерінің орнына жаңа перелар шығады, перелардың орнына. Сосын біреу алдында маған сұрақ қойған, осы аталық қаздың астында екі складка болса или бір складка болса ол нағыл деген сөз деп. Міне біздің аталықтар, мынау кетіп бара жатқан аталық артында екі складка. Бұл жерде қаздардың бәрінде екі складка, бір складка қаз жоқ бұл жерде. Аналықта да астында складка болады, міне қазір аналық астында екі складка. Әні тұрған аналық астында екі складка, мынау тұрған аталық астында екі складка, анау өзінің қасына отырған аталық, ода да екі складка. Мынау кетіп бара жатқан аналық, бұда да екі складка. Жалпы қалмағыр қаздары ең біріншінде негізі шыққанда осы астында бір складка болған дейді. Артынан енді басқа тағы да әртүрлі породалармен бұларды шағылыстырады ғой, содан екі складка қылып шығарған ғой астарын. Міне мынау екі складка, бұл да аталық. Содан екі складкалық болып шыққан. Екі складкалық бір складкаға қарағанда әдемі тұрады тұсқыны. Мұтының асты толық болып бір складкаға қарағанда жақсы тұрады. Мынау өзімде қалып отырған балапандар, биылғы бірінші партияда шыққан екі аналық. Міне қоңыр аналық, сосын үстің қасында тұрған ақ қалды аналық, соның ар жағында аталық. Осы үш қаз өзімде қалады деп шешіп, сол өзімізге алып қалып отырған жайымыз бар. Кейінгі партиялар, бұл да аталық, кейінгі партиялар анардан төмен.
бұлар үш ай 15 күнге толып атыр бүгін. 16-сында шыққан балапандар қазір үш ай 15 күннің жобасы осыларға. Осы үшеу. Бұлар бір айдан 10-15 күнде кеткен балапандар.